Норвегияның Лиллехаммер қаласында шаңғыдан әлем кубогының кезеңі аяқталды. Бұл сында Қазақстан құрама командасының шаңғышылары өнер көрсетіп, басты үмітті құрама үздігі Алексей Полторанинге артқан. Алайда 15 шақырымдық жарыста Алексей үздік ондықтың қатарынан көріне алмады. Ал мәре сызығын бірінші болып норвегиялық Мартин Сундбю кесті. Одан 50 секунд кешіккен Полторанин 11-ші нәтиже көрсетті. Бұл біздің жігіттері арасындағы ең үздік көрсеткіш. Сонымен қатар Марк Старостин 76-ші, Сергей Малышев пен Денис Володко 82-ші және 83-ші орындарға ие болды. Келесі жарыс 13-желтоқсан күні Давоста өтеді деп жоспарланған.